Нанкинде өткен Жасөспірімдер Олимпиадасында қазақ спортшылары айтарлықтай табысқа қол жеткізгені мәлім. Өткен сенбінің кешінде біздің спортшылар елге оралды. Алматы әуежайына жиналған жұрт жеңіске жеткендер мен жүлдегерлерді қарсы алды. 3 алтын, 1 күміс және 4 қола медальді қоржынға салған қазақ елінің өрендері 5 бірдей спорт түрінен көзге түскен еді. Мамандар жерлестеріміздің өнеріне жоғары баға берісті. Сапар жайында сыр айтқан жеңімпаздар арасында дзюдошы Бауыржан Жауынтаев пен еркін күрес шебері Мұхаммед Қуатбек және боксшы Абылайхан Жүсіп болды. Осы Алматы қаласында дайындалып, сбор өткізіп, Қытайға кеткен болатынбыз. Дайындық бәрі жақсы болды, көмекке бәрі жақсы болды. Рахмет, өте қуаныштымын. Осындай Қазақстанның туын желбіретіп, әнұранын ойнатқаныма.